Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Мен Али Васил Болатқызы. Онлайн оқытуды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы санды және әріпті өрнектер, олардың мәндері. Бүгінгі сабақтың мақсаты әріптердің берілген мәндері бойынша әріпті өрнектердің мәндерін табу, әріпті өрнектерді түрлендіру. Алмаз Т минутта 720 метр қашықтықты жүріп өтті. Ол 2 минутта неше метр қашықтықты жүріп өтетінін анықта. Мұндағы Т 8-ге дейін. Есепті шығарып болсаңдар, дұрыс жауабымен салыстырайық. 180 метрге теңеген. Екінші есеп. Бір құбыр арқылы 6 минутта 90 шелек су ағады. Осы құбырдан 9 минутта қанша су ағады? Есепті шығарып болсаңдар, оқушылар, дұрыс жауабымен салыстырайық. 135 шелек су ағады екен, алады екен. Математикада санды және әріпті өрнектер қолданылады. Тек сандар мен амал-таңбалары қолданылатын өрнектер санды өрнектер деп аталады. Егер өрнекте сандармен қатар әріптер де қолданылса, онда ол әріпті өрнектер деп аталады. 3 көбейтілген x қосылған 2 көбейтілген y. А қосылған b бұлар әріпті өрнектер. Өрнектердегі әріптер айнымалылар болып табылады. Яғни x және y, а және b бұлар айнымалылар. Енді орындап көр. Яғни осы есептерді шығарайық. Бірінші. 1818 бөлінген а қосылған 99 өрнегінің мәнін тап дейді. Егер а-ның мәні 18 болғанда бірінші жағдай, екінші жағдайда 2-ге тең болған кезде. Есепті шығарып болсаңдар, енді дұрыс жауабымен салыстырайық. А-ның орнына 18-ді бірінші жағдайда қояйық. 1818-ді 18-ге бөліп 99-ға қосамыз. Жауабы 200 болу керек. Екінші жағдайда 2-ні қойдық А-ның орнына. 1818-ді 2-ге бөліп 99-ді қосамыз. 1800 шығады екен. Жарайсыңдар. Келесі есеп. Өрнекті математикалық тілде жазды. 361 және бұның қосындысы мен а мен 248-дің айырмасының қосындысы. Енді дұрыс жауабына қарайық. Жақшы ішіне 361 қосылған Б және жақшы жабылған қосу екінші жақшы ашылған А азайтылған 248. Жақшы ішіне жабамыз. Сол сияқты үшінші есепке де қараймыз. Өрнекті математикалық тілде жаз едік. 120 мен М-нің айырмасы мен N мен S-тің айырмаларының айырмасы. Дұрыс жауабына қарайық. Жарайсыңдар, балалар. Кестені толтыр дейді. А қосылған 12-нің мәні.
нешеге тең дейді? А-ның мәні 0 болған жағдайда, 3 болған жағдайда, 4 болған жағдайда, 5 болған жағдайда. А-ның орнына 0-ді қойып көрейік бірінші жағдай. 0 қосылған 12. Яғни 12 шығады екен. Келесі. 3 қосылған 12 дейді. 15 жарайсыңдар. 4 қосылған 12. 16. 5 қосылған 12-нің мәні 17-ге тең екен. Оқушылар, кестені толтырып отырып, өзіміздің дәптерге жазып отырайық. 16 азайтылған А-ның мәнін табайық. 16 азайтылған 1-де бізде 15-ге тең екен. 16 азайтылған 2-де дұрыс 14-ге тең екен. 16 азайтылған А-ның орнына мән қойсақ 4-ті. 16-тан 4-ті алсақ 12-ге тең екен. Өте жақсы. Енді бәріміз өзіндік жұмысты орындайық. Өрнектердің мәндерін тап дейді. Яғни 146 қосылған А, мұндағы А 24-ке тең. Б азайтылған 9, мұндағы Б 31-ге тең. Енді келесі есеп 225. Бөлінген А қосылған 9. Мұндағы А 5-ге тең екен. Есепті орында болсақ, оқушылар дұрыс жауабымен салыстырайық. Жүз қырық алты қосылған 24 тең 170 болады екен. 31 азайтылған 9 тең 22-ге. 225 бөлінген 5 қосылған 9 тең 54-ке екен. Енді бүгінгі сабағымызды қорытындысақ. Санды өрнектің мәнін анықтау осы өрнектегі барлық амалдарды орындалу ретіне сәйкес орындау дегенді білдіреді. Егер өрнектегі барлық әріптердің мәндері белгілі болса, онда осы әріпті өрнектің мәнін анықтауға болады. Енді оқушылар үй жұмысын өз бетімізбен орындаймыз. Сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар.